Елімізде бензин бағасы тағы да көтерілді. Жүргізушілер жиі тұтынатын Ай-92-нің литрінің құны 2-3 теңгеге өскен. Мұндай қымбатшылық еліміздегі барлық қалаларда байқалып отыр. Тіпті кейбір жанармай бекеттеріндегі жанармай құны 4 теңгеге дейін өсіпті. Ал бұған дейін ең өтімді Ай-92 бензин маркасының литрі 125-129 теңгеден сатылып келген болатын. Дегенмен бүгінгі өзгеріс жүргізушілерді таң қалдырған жоқ. Екі күннің бірінде өсетін бағаға олар үйренген де сыңайлы. Сондықтан таблойдағы бағалар өзгерген бекеттерде де ешқандай дүрбелең байқалмайды. Айта кетсек, қазір үкімет бензин құнын реттемейді. Жанармайдың бағасы былтыр еркін айналымға жіберілген болатын.